қазақ дәстүрлерінің ислам талаптарымен үйлесімі қандай? Жақында ғана бір бауырымыздың сұрағына тап келдім. Қазақтың тарихының 4000 жылдық тарихы бар деген мәселе айтып жатыр. Рас, біз енді мынау ұлт деген мәселенің өзі, мәдениет деген мәселенің өзі онтологиялық, яғни болмыстық және саяси ұғымдар бұлар. Мынау қазақ болмысының өзі осы ислам арқылы тарих сахнасына шықты деген кезімізде біз ұлт категориясы тұрғысынан айтып отырмыз. Қазақ ұлты ол ислам мәдениет, ислам арқылы мәдениетке айналды, болмысқа айналды, ұлтқа айналды деп айтамыз. Сондықтан бүгінге дейінгі сақталған қазақтың ұлттық, болмыстық, мәдени ерекшеліктерінің барлығы исламның ішінде деген сөз. Біз осыны осылай түсінуіміз керек. Ал кейіннен бұл мәселелердің өзінің шығу себептері бар. Кеше тәуелсіздік алғаннан кейін көптеген данышпандар шыға бастады. Тырнақшаның ішінде муфтилер мен ғұламалар шыға бастады. Сөйтіп қазақтың кейбір мынау дәстүрлерін, салттарын исламға сәйкес келмейтін немесе бидғат ретінде бағалап, немесе ол баяғы исламнан бұрынғы тәңірлік діннен қалған қалдықтар деген сияқты анықтамалар бере бастады. Бұл анықтамалардың барлығы кешегі кеңестік кезеңдегі мынау халықтық ислам шеңберіне қарастырылатын немесе мынау Шоқан Уәлихановтың еңбектерінде де келтірілген шамандықтың қалдықтары деген сияқты негіздердің барлығын жанданып шыға келді. Міне осы жерде біз қазақ болмысы, қазақ мәдениеті туралы зерттеулерді, немесе анықтамаларды, танымдарды біз әлі беріп үлгерген жоқ едік. Себебі Совет үкіметінің өзінде ұлт мәселесіне қаралмайтын, ұлт мәселесі жоққа шығарылатын, совет ұлты ретінде қаралатын, оны білесіздер. Сондықтан қазақ дәл бүгінгі мынау жаһандық үдерістерде жан жақты қыспақта ұлттық анықталу, діни нақтылану, өркениеттік, болмыстық жаңағы ілгерілеу мәселесі, сосын мынау егемендік, егемен еркіндік, мемлекеттілік нақтылануы, одан кейін мынау құндылықтардың трансформациясы деген мәселе бірінен соң бір қабаттасы астасып жатыр. Бұны мен әдейіге ашып кең айтып отқан себебім қазақ деген болмыстың ислам өркениетінің, ислам дінінің, ислам мәдениетінің бір айрылмас бөлшегі екендігін айтқым келеді. Ал оның дәстүрлері жаңағы исламға сай ма, сай емес пе деген сұрақтардың барлығы негізі бұл ұлт категориясындағы, әсіресе ислам арқылы мәдениетке айналған қазақ үшін ол айтылмау керек. Айтқандардың ол мақсаты бар деген сөз. Ал жалпы біздің өзі мәдениет қабаттары 18 қабаттан тұрады екен. Сол бірінші қабаты тілден басталады. Бүкіл тілдік қабаттарымыз, ол тілдің ойлауының ішінен қарайтын болсаң, бүкіл исламдық құндылықтар тұлып тұр. Дүниетанымдық негіздер, дүниетаным мысалға универсализм деп айтамыз, таухид негізіндегі бүкіл барлық осы біздің мәдениетіміздің ішінде тұнып тұр. Әдет деген не? Әдет деген мынау халықтың күнделікті жаңағы үйреніп қалған қайталаулардан тұратын принциптермен үндесіп тастайтын, әр күні оның тіршілігіне, экзистенциясына қажет болып табылатын нәрсенің бәрін әдет, ғұрып, салт, дәстүр деп айтамыз. Оның рухани жағы бар, материалдық жағы бар. Рухани жағы біздің жаңағы салтымыздың, әдет ғұрыпымыздың барлығы исламмен үндескен барлығы. Исламмен үндеспеген, исламға қайшы келген, кез келген құбылыс, немесе оны норма деп айтамыз бұрынғы. Нормаларының барлығы ол өздігінен қалып отырған. Себебі дін мен мәдениеттің қатынасы бұл өте табиғи процесс. Оны ешкім зорлықпен немесе белгілі шаблонда осылай болу керек екен деп қысыммен жасалмайды оның бәрі. Себебі жанды процесс болғандықтан оның орталығында әрдайым адам болады. Ал адамның санасы исламменен суарылған сайын оның жаңағы мынау дүниемен, әлеммен қатынасындағы бүкіл қабаттардың барлығы исламға қарай бейімделеді деген сөз.